коридорда стеналары қан-қан, полда да қан-қан. Осы біз, короче, сендерді қазір осы жерде мойындамасаңдар, алып кетеміз, көшеге апарып, митинг болған жерге апарамыз да, көшеге апарып, атып-атып тастаймыз екеуіңді. И полда аламыз да, қайттан осы жерге әкеп қоямыз. Сендер сонда мойындаңдар. Қарасай ауданында өтіп жатқан азаптаушы полицейлер сотында жәбірленуші Жарылқасын Ахметов өзін азаптағандардың ішінде Бауыржан Сопақовты танығанын, оның ұялы телефонымен бірге ақшасы мен құжаттарын көрсетіп тұрып, бұны енді көрмейсің деп жоғалтып жібергенін айтты. Хотел бы рассказать вот обстоятельства 7 января 22 года. Что произошло, когда, как вас задержали? Сыныз ба? Менің бір жағы нағашым, бір жағы құдам қордайда қайтыс болған тұл. Соған біз класстасымыз екеміз шыққан болатынбыз. Мен ұзын ағаштан жоғарға тұрасса мен үшін. Бізге сол жерде айтты, тарғатта атыс болып жатыр, ол жақта жол жабы. Прямо жоғарға таумен кетіңіздер деп. Сонда кетіп бара жатқанда бізді баянилар тоқтатып, мәшенді қолын үсті шумон жасап қарады. Сол кезде біздің мәшеден жаңа мүше қатты болды, сол жөнінде бізді износ деп тиіп күліп, сол жерде ұрып, аяқ қолымызды бұролкімен байлап, баянилар ұстап алды сол жерде. Мәшенеміз тартып алды. Сондан кейін бізді тарғап қалып түсті баянилар. Сол жерде 1 сағаттай баяни КамАЗ-ның үстінде отырдық, екеумізді байлап қойды, сол жерде автоматпен нетіп тұрды. Машине күтті бұлар. Ана бізді алып кететін машине шақыртты, вообще. Орал машине келді, баянилардың, баяни пикап анандай. Артында орындығы бар. Соған салып бізді неге апарды? Тарғапқа апарды, тарғаптан Самсыға апарды, Самсыдан Ұзынағашқа, Ұзынағаштан Павлышни, потом Қаскелең, потом неге әкелді? Құшманбетке. Құшманбетке әкелді, түсірді, түсірген кезде бізді кіргізді уже, ана военныйлар айтты, мыналар износ, типа андай-мындай деп. Сол жерден бастап түрлері есімде жоқ, маскадей болды, ұрып, соққылап, сол жерден бастап коридорға кірдік. Коридорда стеналары қан-қан, полда да қан-қан. Осы бізді былай қаратпайды, осылай төмен қарап, сол жерде ұрып, соққылап, сол жерде талып жаттық. Біз кіргенде сол жерде біраз адам болды ішінде. Қалып жатқан адамдар болды, бұлай жатқан адамдар болды. Олар бірақ біз енді көргеніміз ғой, бұлай келдік төмен қарап. Сол кезде көріп қаласың ба, сол кезде көрдік. Соң ары қарай бізді ұрып соққылап, түнімен солай. Ұрат-соғат, стенаға қарап отырасың. Только стенаға қарайсың. Квадратурат стенаға қаратып қой. Дүмен кімен ұрып жатыр, автоматпен ұрып жатыр. Содан ол жерден алып кетіп, бізді екінші этажға көтеріп, біз жаңа класстас екеумізді май екеуі износ деп алып кетіп, полға жатқызып, голы тепкілеп, автомат артымен соққылап, май екеуі износ. Короче, сендер мойындаңдар деп бізді мынандай мәжбүрледі. Сендер сондай ана медиктерді зорладыңдар, қаланың қыздарын өйттіңдер, бүйттіңдер деп мойындаңдар деп. Сосын біз айттық, біз ондай ештеңе істемедік, біз вообще ондай. Менің мысалы, например, 5 балам бар. Мен ондай істейтін адамға ұқсаймын ба деп айтсақ ақталма, ондайды ұрып соғады, дәлші тек білем анандай. Сендер сондайсыңдар, короче, сендерді қазір осы жерде мойындамасаңдар, алып кетеміз, көшеге апарып, митинг болған жерге апарамыз да, көшеге апарып, атып-атып тастаймыз екеуіңді. И фотоға аламыз да, қайттан осы жерге әкеп қоямыз. Сендер сонда мойындаңдар деп, сондай заставлять етті бізді. Ұрлық-зорлық болды сондай. Бір-бірімізге қарай алмаймыз анандай стенада. Келеді жаңағыдай 15 минут 20 минуттан келіп патрулат бұрып соғып кетеді подряд. Стенаға қарап тұрамыз, бір-бірімізбен сөйлесе алмаймыз. Жаңағыдай менің көзім көрмейді, мынау ісіп кеткен уже. Сосын ертесі күні тағы мені шақырып алады да, сосын жаңағы маскеде болды енді бәрі, енді кім ұрғанын білмеймін, формада бәрі. И ұрады соғады, сол көзім көрмейді ғой мен, мынаны көрдім ба деп былай көрсетеді маған. Оны типа не деп, мынаны көріп тұрсың ба деп мазақтайды да адамды. 2-3 күн, 3 күн сонда болдым. 3 күн или 4 күн. Сосын мені ДВД-ға жібергенде мені кешке жақын алып кетті анау. Деки Арманның балдары бар деп, соның балдары мен алып кетті. Мен
Болдым, тағы қасында 5 ба, 6 бала болды. Қалаға жіберді. Сол жерде мен документтерім бәрі болды, сол Қошмаметте. И маған көрсетті, осы жерде отыр ол жігіт. Мен документтерім, телефоным мынандай. Барсеткен болған. Ішінде ақшасы бәрі болған, телефон бәрі. Мына документтерімді көрдің ба? Енді көрмейсің деп айттым. Ол жігіт осында отыр. Кім? Мына жігіт. Кім тұрмыс? Орзан. Кабинаңыз? Сапақ болжан қарады. Ғани жаң ешкімді танымен бедіңіз? Жоқ, енді. Осы жігіт, мен кенен келіп машинемді алып кеткен деді, осы жігіт шықты. Мен машинемді алып кеткен. Отыра беріп, Сапақ. Так, қайта болмыш, не деп айтты, Сапақ, қайшын айтылды? Сол, мана неге алып кететін кезде, ДБ-дыға алып кететін кезде. Қошмамбеттің ішінде ме? Қошмамбетте мені қалаға жіберді, ол сен соттайым, бүйтем, бүйтем деп. Кім? Кетесің деп. Осы жігіт. Арғыра еді, ДБ-дыда болдым, ДБ-дыда ұжақта бізді апарды, жаңа Дики Арманның балдарын әдеміне алып кетті. Мені сосын тағы да бір жанымда екі бала болды, сол екеумізді, үшеумізді алды да, аналарды жоғарға көтеріп кетті, УБУП-қа. Біз астында қалдық, бізге ол жерде ешкім кеткен жоқ, сол күні мынандай жаңа прокуратуралар бос болмағандықтан тергелген жоқпыз сол күні біз. Сөйтіп бізді камераға қамады астына, камерада жаттық. Бір күн неде болдық сол жердегі органның адамдарының кабинетінде қондық сол күні түнде. Мына Сапақовлардан, оның бұл среди везде ғой. Ол ертесі күні мен кенен кететін кезде таныдым да оны. Ол келген кезде де мен машинемді алып кетейін деп келдім ол жерге. Сол кезде де осы жігіт шықты. Сен қалай шығып келдің деген сияқты болып маған не істеп тұрды. Мен осы мына ДВТ-ға жіберетін кезде бірақ именно осы жігіт айтты, мына документтерді көрдің ба деп. Процеттаны бәрін көрсетті маған былай, телефон бәрін енді көрмейсің деді. Дәл осылай айтты. Уважаемый суд, можно здесь, да? Поэтому сейчас давайте к сути вопросов этого не будем касаться. Да, да. Уважаемый суд, можно было замечание сделать адвокату Жуаслаевой? В перерыве, хочу сказать, в перерыве адвокат Жуаслаевой и поднять видеокамеру. Подождите. Видеокамеру поднять, запись. В перерыве, в фойе зала, адвокат Жуаслаевой. Не имея отношения, никакого отношения к потерпевшему Ахметову, так, разговаривала при мне о материальных претензиях, говорила, что она участвовала в аэропорту попыткам, так, и там ее иски удовлетворяли по миллиону, по полтора миллиона. Сейчас именно касается только этих вопросов. Прошу сделать замечание. Все. Да, Транс, можно сказать, раз адвокат сказал, раз меня обвинил. Вообще-то адвокат сейчас вот выступил, непонятно, как это он... Видеозаписи? Ходатайство или что? Фоне, тише. Хорошо, замечание вам сделал. Спокойнее. Вы не прокурор, вы не забудьте. Вы же давно не прокурор. Вы сейчас адвокат. Ходатайство у тебя будет. Вы должны иметь право ходатайства. Я и ходатайствую, чтобы вам замечание сделали. Вы забудьте, что вы же не прокурор. Не повысите голос свой, снизьте. Так, ваша Катмандевича, спокойнее. Все, вы же сказали, вас услышал. Да, раз меня обвинили в этом, я считаю, что я должна ответить. Я как адвокат, как законопослушный человек, потерпевший подошел. Гульнара Пай, он слышал, что я участвую по делу. Мне разлоховая жалоба. Я ему все разъяснила. Это моя профессиональная обязанность разъяснить человеку, как нужно сделать. Я ему все объяснила, поэтому он сейчас все и говорит. Хорошо, все, спасибо. Поэтому обвинять меня в чем? Хорошо, вас... За то, что я работаю правильно, честно. Я же не бывший прокурорский работник. Все, хорошо. Я адвокат, только адвокат. Все, и вас тоже суд услышит. Пожалуйста, все, спокойнее, не ругайтесь. Еще не хватало, чтобы между собой будет ругаться. Не надо ругаться. Все, суд услышал обе стороны, все понятно. Но при этом, еще раз, почему суд и говорит, если какие-то тезисы, это уже другая сторона, по-другому она подходит здесь, наверное. Пока а срок так, так, давай, по сути. Все. Больше нет вопросов? Нет вопросов. Со стороны потерпевших представителей? Нет, давайте по порядку. Представитель почему? Да, да. Сейчас, пусть переведет. Все, хорошо. Со стороны представителя потерпевших, да. Пожалуйста, скажите, пожалуйста, вот сейчас вы сказали, что у вас требовали признательные показания, да? Признаться в чем-то.
Это в каком месте было? Ну, на каком этаже или в каком кабинете? Помните? Сколько человек в кабинете было? Можете описать? Лично есть недержок. Вы в своих показаниях, то есть жаңа жауаптарыңызда сізді спецприемниктің ішінде маска кию олған адамдар орды дедіңіз. Ал қазір бауыржан нақты орды деп отыр. Сіз неге жауабыңыз екі түрлі бар? Екі түрлі болса да мен шындықты айттым. Мына жерде мен өтірік айтып, немесе не істеп тұрған жоқпын. Жауап беріңіз. Өзімнің басымның амандығын еще мен біреуге жала жауып, нақыттан нақыт біреудің семьясымен ойнамаймын ғой мен. Жоқ, енді шындық басында жауап маска киген адамдар дедіңіз ғой. Қазір енді бауыржан деп отыр. Сіз неге сөйтіп айтасыз? Енді маған ол документті көрдің ба? Енді көрмейсің деп мен. Жоқ, ұратын ұрған адамдар дедім. Ол қалғандарын білмеймін, мен осы жігіт есімде қалған мен. Жоқ, дұрыс. Сағат 1 минут, бір қазір. Еш ненің ойлап табуын қажет жоқ. Жоқ, ойлап тоқтап тұрмыз, тоқтап тұрмыз, тоқтап тұрмыз. Сіз басында алдын ала, сұрақтардан алдын ала, айтқанын еркін өзіңіз айтып берген уақытында. Оды соқты кім ұрған білмейді деп айтты. Соны сізді қорғаушы білгісі келіп тұр. А кенет кімді таниды дедіңіз? Мына бауыржан маған құжаттарды қайтып алмайды деп айттыңыз. Дұрыс па? Иә, дұрыс. Қазір енді айтып тұрсыз, нақты сол бауыржан үшін мен ұрды деп тұрсыз. Вот документті деп көрсеткен емес, ұрды мені соқты деп тұрсыз. Сол қайсысына сенерін білмейді. Соны анықтағысы келіп тұрсыз. Енді ұрған шындық қой. Кім ұрды? Бауыржанның өтінішін ұрғаны есімде. Немене күлесіз? Құттыбай Құсен Мырза. Енді қалай болды сотқа айтыңыз? Соны айтып тұрмын ғой енді. Сізге сот былай айт, былай айт деп айтып отырмын ғой. Жоқ, шындықты деп айтып отырмын ғой. Өзімді өзім қорғауым керек қой. Жалған сөз жауап берген үшін қылмыстық жауап берді. Иә, оны да білемін. Осы шындыққа қалай болды сотқа айтып? Соны айтып отырмын. Соны анықтағысы келіп тұрып мына қорғаушы. Бірақ бір былай жауап бердіңіз. Енді қазір былай айтып тұрсыз. Неге ондай әртүрлі болып тұр? Соны анықтап, осы сізге сұрақ беріп жатыр. Соны айтыңыз, жауабыңыз беріңіз. Неге өтіп айттыңыз? Болды. Басқа бұл жерде еш қиын ештеңе жоқ. Қалай болды? Қалай болғанда жаңағы документті көрмесін деген кезде ұрды ол кезде де. Қай кезде? Сол жаңағы. Мен бауыржан туралы айтып тұрмын ғой. Иә, иә. Сол кезде ұрды, мынаны көрдің ба, енді көрмейсің. И коридорда да менің көзім жұмылып қалған ғой таяқ жеп мынаның бәрі. Мынаны көрдің ба деп мен именно мазақ қылады да былай. Міне мынаны көрдің ба деп көзім ашылмай ғой менің. Бауыржан жасады ма? Иә. Уважаемый суд, можно замечать девушку? Что там же у вас Павел? Ну, как на адвоката тупицей называют? Меня прокурором называют. Я назвал, ну, как я здесь сижу проблема? И слушаю. Не было такого, это? Вы ну, что это? Не может, не вообще, я, конечно, не узнал. Никакой этики нет у адвоката. Что такое? Ну, мы здесь слушаем. Вы, значит, плохо слушаете, у вас надо проблемы со слухом, если вы не слышите ее. Может мне уйти? Сами поговорите, процесс проведите. Делайте замечание, что такое, он не обвиняет второй раз. Суд вовремя не просил. У него прокурорская манера и осталась, так же, хоть и на адвокатской лицензии работает. Вы же все коллеги. Я себя не веду. Конечно, все, тихо. Не хватало мне еще судим, адвокату замечание делать. Везде пишут, что судьи плохие. Вон, камеры снимать. Снимайте их, адвокатов как-нибудь друг с другом ругается. Да. Напишите в чате. Я консерваторный. Я джазов получается, пускай знают тоже. Ну, уже некрасиво же слушайте. Давайте спокойнее вести. У нас же до этого собирались. До обеда полсутки определяли, кого снимать, не снимать на видео. Сейчас будем решать, кто из адвокатов добрый или недобрый, или злой. Кто сквернословит. Ну не надо, некрасиво это. Давайте нормальным, да, в русле рабочим проведем процесс. Некрасиво это. Можно, да, продолжить? Да, пожалуйста. Все, давайте. Скажите. Наверное, вас надо рассадить тогда на два, как в детском саду. Уважаемый суд, но мы здесь сидим. Никто не говорил тупица, специально настраивает. Все, хорошо. Все. Закрыли тему, да, пожалуйста. Есть. Давайте, яд палады. Да. Вот именно яд. Все, полды. Сіз қайтадан машинаңызды алуға келген кезде тағы да сол бауыржанды көрдім. Ол маған қалай шығып кеттім деген сияқты болды деп айттыңыз. Иә, иә. Ол қалай түсіндіңіз сол деген сияқты болды деген не деген сөз? Деген сияқты болды дегенде мен ол қамадам дегенде қылып жіберді ғой енді ДВД-ға. Дегендей дегенде қандай сөз мен түсінбеймін да дегендей нақты айтқан сөздерін айтыңызшы. Енді маған айтты ғой документтерімді енді көрмейсің деп. Жоқ, оны түсіндім жаңағы дегендей жаңағыдай қалай шықтың дегендей болды деген сөздер. Иә,
Ояқтан қалай шығып келдің дегенде яңгыме болды. Ол дегенде яңгыме деген қанды сөз? Нақты айтып? Ояқтан қалай шықтың деп айтты, дәл осылай айтты. Деген деймін әлі дәл солай айтты? Дәл солай айтты. Свидетель у меня ходатайство, суть показаний надо потерпевшего. Во-первых, он не обращался в правоохранительный орган по факту ухищения документов или денежных средств, или барсетки и так далее. В объеме обвинения этого нету. То есть в обвинительном акте указаны конкретные обстоятельства, на которых ссылается сторона обвинения, но в объеме обвинения вот этих фактов, которые он сейчас рассказывает, нету, потому что он во время следствия об этом не говорил. Поэтому я прошу суд исключить эти его показания и вопросы потерпевших по этому вопросу, да, из числа доказательств. И, во-первых. Во-вторых, у него в показаниях противоречия. Противоречия не только сейчас в показаниях, но и в показаниях, которые он давал во время следствия, во время судебного следствия сейчас. Поэтому я прошу отнестись критически его показаниям, даже ходатайству о внесении частного постановления за дачу ложных показаний о привлечении его к уголовной ответственности. И потом, у меня и с этим вопрос подсудимого можно, да, Тупакову? Пожалуйста, Тупаков. Подсудимый имеет право в любое время давать показания. Поэтому я сейчас прошу разрешения суда. Пожалуйста, задать вопросы. Пожалуйста, можете подтвердить его показания? И что можете сказать про эти показания? Я полностью отрицаю его слова. Я его видел только тогда, когда он пришел за машиной. Я такие вещи не мог говорить, так как ни одного документа, то есть ценные документы, денежные средства, это ценные вещи и документы. Я свою сохранность не брал. Не то, что его, я ни одного человека документы в руки я не брал.